Ё-моё. Не болды? Сен бар емес па ше? Сен мынау ғой? Иә. Мына жерде тұрғанмын ғой, білесің бе? Иә. Сол ғой. Мен тұрғанмын осы жерде. Ё-моё. Жигулиң ғана. А? Ё-моё, сенде креатив жоқ екен ғой, иә? Мен Сенде креатив жоқ па? Ей, зыңғылан ғой, зыңғылан ғой, креатив. Қайдағы зыңғыла? Мазаға. Соғайын деп қалдым ғой. Сен какой оператор ғой? Оператор қалай? Сен оператор. Ой, черт. Сен өзің бара бер, мен мына үйіме барамын. Мектепке бармаймыз ба? Мектепке? Жаяу барайық та, машиналар тұра берсін де. Мен машинамен барамын. Күтемін мен онда. Мен машина алып кетемін. Тоқта, әлі ерте емес пе, әлі 1 сағат бар ғой. Иә. Дай мен сенің үйіңде боламын. Енді онда ше, мен жұқа киіммен барам. Жұқа киіммен бара берейінші. А то ысып өлем ше. Мен артпен қоям ба деп тұрмын да. Ай, сол ғой. Мен артпен қоям ғой. Мен машинам, короче, ішке кіргізіп қоямын, өйткені конструкция машинам жанып кетеді. Мен сенің үйіңде боламын, короче. Жүре берейін бе? А, қазір көремін. Гараж түсіп тұра берсін. Кан. Жоқ, мен сенің. Кан. Кан. А. Тупой ма, машинам тұр ғой. Сен өз үйіңе құр бар. Жоқ, мен. Не, жарайды, тоқта, мен есігін жұлып кетесің. Болды. Жүре берейін бе? Жүр, болды. Йо! Тупой, сырдың. Енді менікі жұласың. Болды. Осылай оқып қойшы болды, осылай оқып қойшы болды. Осылай оқып қойшы болды. Асынбайды, иә? Ой, деп көрсетемін. Нағыз мастер. Мынауың сен ұшады ғой? Айттым мақта, осы Міне, осылай жүре, осылай тұрсыншы болды. Болды. Кеттік. Кеттік. Ё-моё, әлі 1 сағат бар. Ё-моё, 1 сағат бар әлі баруға. Сен қалай қалың киіммен жүрсің? Сен қалай қалың киіммен жүресің? Бұрында білесің ба, мен мұзда қатып, жаман қатып қалғам. Сен үстің сонда мұздай ма? Е, ұстап қой. Көрдің бе? Мен саған жапсайыншы. Қолыңды ұстап қояйыншы қайта. Құрай. Хотя бы арқамды ұстама. Құрышы бар, арқаң. Ё-моё. Сен номер жоқ қой, номер алсай. Номер алсай. Хотя бы Россияда жүргеннен кейін российский номер қояйық. Российский номер қойған. Ей, тоқта. Пошел. Ё-моё, не істедің? Бір ұмай ма? Ей! Ойнама, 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 ойнама. Алып кел. Мәм. Алып кел. Қайсысы мынау? Белая дейді, белаяны қоямын мен. Белай, қош. О, мынау жақсы енді. Менікін көрейікші ал, менікі. Вау! Көрдің бе, осындай болу керек. Ақ Жигули, ақ Жигули. Езген салар сол кезде. Алып кеттік. Мен мынау кім машинасы екенін айтайын ба? Иә. Бұрынғы папам машинасымен жүрмін ғой. Қош. Иә, папам. Ал мынау менің бұрынғы ағамның машинасы. Қазір папамда қандай машина бар екенін айтайын ба? Иә. Анандай қызыл машина бар емес пе, Passat ше? А, Passat па? Иә, соны айдап жүр. Иә, соны айдап жүр. Е, Passat деген көп май жемей ма? Көп май? Иә. Ой, айтпа. Еще деген шлангысы тесілсе болды, бензин шыға береді. Осыдан кейін ше? Осыдан кейін Жигули айдай берейін дедім. Жигули. Жигули ма? Жигули деген жақсы. А, Жигули нормально. Нормально. Мына знак кім қойып кеткен? Қайсы? Сындырып қойсың. Знакты өтіп. О, менің атым. Ассалаумағалейкум. Ә, бұл менің жылқым, тиме. Бұл менікі ғой. Мен ойнап айтамын. Я, күн ысып бітті бар ғой ше. Үйге кіремін. Үйге кіремін да ұшам Ал мен бассейн. жылқымен жүремін. Ұшам бассейнге мен деген. Ей! Тиме. Жылқым болды. Жылқы? Жарайды. Бүйтейін мен онда. Ё-моё, көлеңкеде отырайын сәл. Осылайынан тұрып қояйын да. Так, тоқта. Ё, кім? Не болды? 5 минут қалды ана кітап алуға. 5 минут? Е? Ё-моё. Ойнап айтам, 10 минут. 10 минут, ё. 10 минут, 10 минут нормально ғой? Нормально. А, бірақ, иә, нормально. Сумка қаяқта? Да, сумка білмейді. Ё-моё. Сумка жоқ па не? Сумка қаяқта? Сумка ма? Білмеймін. Сумка жоқ па не? Жоқ қой. Кеттім мен онда киім ауыстырып алайын. Айтпақшы, кім? Айсам, сен де киім ауыстырып алсай. Жоқ. Менде киім де жоқ қой классымда. Ой, сен бірақ киіммен жүрсің ғой. Мына жерде менде біраз киімдерім бар еді, ескі. Так, осыларды кие салайыншы. Опа, мына жақта бір жұқасы тұр екен. Осыны кие салайын. Бұны? Так, мына киім ауыстырып болдым. Ё-моё. Дека. Не ол? Нормально. Не болды? Короче, мен неге кетіп баратырмын? Неге? Бір үй ауылға. Осы сен жақында. Мектепке кеттік. Кітап аламыз. А, қойшы. Е, Жүгірейін да. уже 10 минут қалды. Давай. Жүгірейін лауында. Мен машина тұра берсінші. Кеттік. Сен кім? Мектепке қарай бас. Сен өзің машина айдай аласың ба? Біреудің ауласына кіріп атсың. Бір үйге жабыспа. Бірақ кайф қой, мен қатты жүреді. Қатты жүреді? Сен асып кеттің сен, тупой. Үйге жабысыз. Все, давай, мен кеттім. Машинаңды парковкаға қоя бер. Кеттім. Кітап алуға. Ё-моё. Давай, келдік мына. Осы емес па, иә? Тоқта, тақылдатып қойып. Ешкім жоқ екен ғой, алып кете берейік. Так, сұрап алдық қой бағана ағайдан, иә? Кітапты ала берейік деп. Ала беріңдер деді, иә? Иә. Ертең мектепке барамыз ғой, иә? Ертең уже мектепке аттанамыз, иә? Ей. Кеттік, все. Опана. Ертең. Жазып жатыр ғой. Ертең қандай сабақ болатынын айтып жатыр. Ертең бірінші сабақ дене шынықтыру, математика, информатика, тағы, қазақ тілі, орыс тілі. Қоя салшы болды, давай. Ертең бір сабақ болады. Қумашы. 7 сабақ болады. А, жоқ. Жоқ, саған жазды. Әкел, мен айдайын. Айдап көрейікші бір. Права жоқ сенде. Права ма? Права енді ғана алдым ғой мен. Қаладан. Су болса, ше? Жарайды, су бола бер. Міне. Басқа жерге қалдым ба? Мал екенсің осы. Бергенде мен алып кет. Кет. Қаяқтан мен? Жаңбыр ұрып тұр ғой далада. Жаңбыр досы сен? Менде ма? Менде жаңбыр деген. Сен үйіңе, сені үйіңе тастап кетемін да, өзім бір үй аламын. Оны білмеймін. Алыс жақтан аласың ба, жақын жерден аласың ба, өзің біл. Давай, рахмет. От души, от души. Үй алсаң, шақырасың ғой. Так, ё, мен киім. Алло. Жарайды, қоя салайын. Не? Жақын жерде бір үй таптым. Қоңыр үй ма? Қоя салшы, оны алмай ақ қойшы, біртүрлі ол. Неге? Басқа үй алшы. Бұл жерде вообще біртүрлі. Ой, сен жақты көк үй алам ба? А? Өзің біл. Да, давай. Так, мен не ала берейін қазір. Алло, келмейсің. Ё-моё, нубтың ойыншықтары. Блин, ол жинап жүрмейді ғой жай. Так, ойыншықтары. Так, ойыншықтар енді ескірді ғой бұны. Бұны лақтыру керек. Всё. Алло. Так, алло. Мен дайындап қойдым, келе берсең болады. Қой. Кеттім мен онда. Давай. Кетті, алып тыңдамай. Давай. Бересің. Барам қазір. Так, мынау да үй алыпты ғой. Қандай үй алған екен көрейік ал. Так, мен ақ Жигулиіммен барайын. Так, жақсы иә негізі деген айтқан. Так, есігін ашайын да отырасың. Так. Мынау ба? Чё там? Сен мынандай үй алдың ба? Машинаң қайда? А, бәсе. Мен дәл алдыма шығарып қойғанмын. Мен машинам сәл мына жақта тұрсын, иә? Мен дәл, мен, менің, мен сияқты түс қойып, түс Сен алыпсың ғой. мына жақтан шықсай, сен мына жақтан шық. А? Мына жақтан ғой. А, давай. Кән, көрейікші. Я, бирюзовый дейсің ғой. Ебать, мына жер коридор сияқты екен. Мына жерге кірсін. Ема. Мына жерге кірсін. Мынау не болды? А, бөлме ма? Қанша бөлме бар енді? Қанша бөлме білмеймін. Айтпақшы, саған нуб келіп еді ғой. Соның комнатасы қайда? Нуб комната жоқ қой. Міне мына жерде душ. Бірақ душ несі қойған жоқ. Тоқташы. Не болды? Нуб, сен қасында келген жоқ, ә? Мен қасыма келіп, бөлмеме жатып, бөлме ойыншықтар әлі тұр ғой. Так, кәне. Кім мына жерде жатқан? Ебать, мынау фиолетовый құрт. Ана, ана, айтпашы, айтқан ғой мен қызым ба деп. Ема, ол қыз қаяқта енді? Ол қыз ба? Ажырасып кеттім. Менде вообще, менде, менде вообще қыз жоқ еді. Қыз жоқ еді. Қыз жоқ сенде. Салам алейкум. Терезе. Ебать. Так. Мына Жигули, Жигулидің ішінде. Так, тоқта. Мына жерде қазір осы жерде не алсақ? Бір кісі мен саған бір түсек жасап, бір түсек жасап қойдым. Али, Не? Кесе мен саған бір түсек, мен түсек жасап қойдым бір. Түсек? Түсек қой не? Диван деген. Кән, мынау ма? Иә. Мынау ма? Қазір. Ё-моё! Не? Кішкене, кішкене. Мықты ол кайф емес. Кайф Жоқ, емес. мына секіріп қоясың ғой. Кайф емес па ұйықтағанда? Ұйықтайсың ба? Ол кайф емес па? Иә. Сонда сен есігің бар ма? Төсегіңдегі. Мына жерге кіріп кете саласың ғой. Жарайды. Мына бұзса. Так, давай. Так, кім? Не? Ислам, сен өзің тұра бер, давай мен кеттім. Тоқта, тоқта, мен де сенімен барамын. Не? Мына үйде свет жоқ қой, свет жасау керек қой. Қазір ремонт жасаймыз қой. Ремонт жасай, ремонтшылар келеді ғой. Осы үйге. Ама, айтпақшы. Кеттім. Мен машинам қалай, А, а, білмеймін. Мама мектепке де, мектепке де бардым ба, сосын. Бүкіл управление сәл оңайлау сияқты. Айтпақшы, мен жұмысқа барады ма? Жұмыс. Ай, ё-моё! Айдай аламын. Құрап алдым. Машинам, машинам. Ауылдан шығып. Сен машинаны бол. Мен мен анам мен жұмысымда тұрсын. Түс машинамнан. Түс машинамнан. А, бастық жоқ қой бұл жерде. Тоқта, бастық келсін. Бағана мына жерде кім өтіп кетті? А, бастық қой. Ассалаумағалейкум, бастық. Не ғой, в общем деген мына жерде бір келіп жатыр, жұмысқа отырсақ бола ма біз деген. Осы жерде, осы жерде келейін деп отырмыз біз деген. Негізі, негізі ше, сіз осы жердегі бастықсыз ба? Неғылсаң бастық кіммін? А, болыпты ғой, папа. Ой, ой, ай, ай. Бастық, бастық не ғой? В общем, бастық, в общем, давай осы жерге тұрамын. Қанша керек? Білмеймін, өздерің ойлансаңдар. Қоя берсей. Мә, ақшаны қойып тастайсың. Онда сондан соң сендерге жұмыс ол анау білесің бе, анау далаң бар ғой, Иә. соны сыпырып жіберіңдер. А, всё, кеттік онда. Даланы сыпырып тастаймыз. Так, тоқта. А, далада сыпырғы бар еді менде. Менде де сыпырғы. Тоқташы, менің сыпырғым қаяқта? Сен А, жоқ, менде багажда еді. Менде бар. Бергеші, бергеші. Алдым. Бергеші. Не? Мен А, мен бетім сыпырма. Ой, жапырақ болып кеткен ғой. Мә, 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 мә. Бетімде. Бетімді сыпырамын сен, бергеде. Вообще, адам ұқсап сыпыру. Болды помидор, иә? Болды, негізі сыпырып болдық, иә, бүкіл ауылдан. Білмеймін. Әлі жаңбыр жауып отыр ма? Қоған да жоқ қой жаңбыр. Так, бастық қайда кетті енді? А, тоқта. Бағана ше, баған, кеше ана ауылға барып едім ғой. Сол кезде папа деп үйреніп қалғанмын ғой. Айт. Не, папа деп. А, міне мына жерде, мына жерде ғой. Бастық. Ё-моё, қаяқта? Мына төбеде емес пе? Тупой. Не? Бұл менің магазинім. Жоқ, сонда да жүр. Ой. Осы қаяқта? Мына жерде тұрған еді. Осы жерде тұрған сияқты болған. Қаяқта ол? Ё-моё. Қомашы, ит айт. Исам, сен ойнап отқан шығарсың, күліп жатсың ғой, ойнамай. Да бастыққа өзім звондап көрейін. Алло, қайта беріңдер болды. Айтып тастайсың ғой, бастары көрсе болды. Қайта беріңдер, тез тез қайтыңдар. А, все болды, кеттік, қайта берейік. Бастықтың Мынау үйіне менің қайтып кеттік. магазинім болып шешті онда. Жарайды онда. Давай. Давай онда бүйт. Давай, кеттім мен. Мен жұмысымды жауып кетейін, тоқта. Жауып кет. Мен де жауып кетпеппін ғой. Ё-моё. Жұмысың ма? Не? Шынымен айтты. Қазір мен басым емес. Алло. Мен жұмыс бердім. Мен бір аптадан кейін мен қалаға кетіп баратырмын. Қалаға? Иә. Сендер уақытша енді біреуің басып қоясыңдар ғой деген. Мен айтам, мен сендерге басып қоймын. Мен айтып отырайын. Исам? А? Мүмкін сен ойнап жатсың ба? Жоқ. Бізге береді ғой. Ей, қалаға кетіп бара жатыр ол. Иә? Енді бір аптада. Береді ғой енді қайта. Қазір мынау сенің жұмысың болады, ал мынау менің жұмысым болады. Ал мынау сенің басының жұмысы, ал мынау менің. Давай кеттім мен, в общем, жұмыс жоқ кеттім. Кетеді. Отыр машинада. Мен айдайын, сен айда. Мен машинам дедім. Айдас. Машинам жай жүреді. Тупой қайқа кетіп бара жатсың. Екіге салсаң енді аны, тупой. Бірге салдым. Сен сияқты автомат емес. Механика. А, соқ. Аузыма тықсай. Болды, осы жерге қойып қой. Болды ма? Болды. Әне, өз үйіме кеттім, давай. Мен кеттім пока жұмысыма. Давай. Тоқта. Йоу. Алло. Не? Не? Ол менің жұмысым бар ғой ше. Не? Менің жұмысым. Мен документін алдым. Документім ба? Мен де алып алғам бағана. Давай ана бүгін жұмысқа. Не болды? Көз алдымда тоқтай салдым, а? Тоқта. Сағат қанша болып жатыр? 1 болып жатыр екен. Иә, 1 болып жатыр. Түскі 1 болып жатыр. Не болды? Енді бар емес па? Не болды? Бүйтейік онда. Жұмысты барып сәл несін, реттейік, а? Давай осы. Реттейік ана жұмыстан. Сенікі нормально болып тұр, сенікі. А? Жоқ, өзімдікін. Өзіңдікі ме? Өзімдікін. Мен де гараж сала-, енді гараж емес, енді керек емес маған. Мен парковка салып жатырмын. А, иә, парковка. Сен маған да салып қойшы. Мына жерде дрифт етейін ба? Жарайды, мен машинамды осы жерге тұра берсін. Мен машинамды қойып қойшы, иә? Сосын парковка жасап болғаннан кейін ба? Мхм. Давай. Ей, бұзба! Қайттан жауып қоямын ғой өзім. Так. Айтпақшы ше, мен осылардың бәрін басқа жерге қояйын деп жатырмын, басқасын ауыстырып деген сияқты ше. Қойшы. Иә. Е, мына жердің бәрі сыпырмаған ғой, шаң-шаң ғой мына жердің бәрі. Шаң-шаң ғой мына жердің бәрі деген. Тоқта! Парковка бар емес па ана жақта? Қуасың ба, ол жерде алыс ғой? Алыс? Алыс. Ой, тупой. Тупой! Мынаның астына асфальт қоясың. А? Иә. Шын айтамын мен. Кетші. Кетсең кет. Мен саған айтқанмын, қайталамай. Қайталамасаң, қайталама. Так, мынаны да құртып, мынаны да құртып, мыналардың бәрін құртып, басқасын істеу керек. Так, мен пустой емес, менікі әлі де. Қолым бәрі де нормально ау деймін. А, тоқта! Мен бар емес па? Маған бір ой сияқты. Так, осылайынан алып. Мен Жигулім қақайтып әкетіп барасың. Парковка. Дрифт етпексің ба? Парковка? Жарайды, өзің білші. Так, мынаның орнына басқасын қоямын. Осындай. Все, осы жерге осылай, осылай, осылай. Опа, опа. Осылай. Осылай отырып. Осылай. Все, так, давай онда мен бүйтем. Басқасын ауыстырамын. Ауыстырмай ақ қояйын. Так, так, так. Мына жерге заттарды қойып. Парковка болмайды болды. Парковка? Иә. Неғып? Неғып мен парковка жасай алмаймын. Ой, өлә. Ар жақтағы парковканы қойып келе салайыншы мен деген. Жигулиім қаяқта мен? Білмеймін. Ана парковкаға қойдым. Уже ма? Иә. Қаяқта Жигули? Өу! Оу, жарайды, жарайды. Жигули қаяқта? Шығарып бер. Шығарып берейінші. Ё-моё, жүз мың емес, даже бір миллион, бір жарым миллион қалған Жигули ғой. Артыңа қара. А? Артында көк Жигули тұр ма? Бос. Алдыға қара. Ой, ұйықта, бала, ұйықта, ұйықта. Ей, сен машинаны соқтың. Осы жерде тұра берсін. Сәл алға қарай созып қою керек. Қомашы. Я, ана ас сырлайына қаптың ғой. Қояйын ба енді? Болды, менікі нормально. Все, кеттім мен жұмысқа. Так, сен Мынау емес пе біздің жұмыс? Мынау ма? Сенікі осы ғой, менікі мынау кафе ғой менікі. А, иә, иә. Тупой. Марк. Что? Мынау екен ғой. Мына жерге мен өз басымды, сен басымды істеймін ба? Так, мен онда мына жерге, осы жерге су ма бір бөле қоя саламын. Пешке қоя саламын, пешке. Осы жерге осылай үш пешкадан қойып қояйық. Қалған жерлер турайтын заттар болады. Идея. Так, осыдан алып бүйту керек. Осындай киім. Мына осындай кольчуга алып жүрсін. Онда бүйтейін мен де. Бүйтейін, в общем, деген. Гратис болған жақсы болды, ә? Иә, жақсы болды. Уже ертең сабақ десей. Ертең сабақ. Ертең уже сабақ басталады. Так, мен киімдерімді қай жерге керек? Осы жерге ме? Қоя салайын. Осы жерге. Ей! Апса. Осылай ма? Осылай. Осылай, осылай тұрсын. Давай. Ислам, менікі дайын ау деймін. Ей, біреу дайын емес екен ғой, ё-моё. Біреу дайын емес қой, ё-моё деген қалай кетті? Е, біреу дайын емес болып қапты ғой. Шынымен. Шынымен бе? Бля, мына мынау не бәрі емес, вообще уже мы жиырма тип бітті. Мен не ғой? Жаңбыр, бля. Мен қойдырып тастадым, ойнама. Айпокс бұл жерде чат ашылады екен ғой. Так, админ. Так, мен есік қоймаппын ғой. Не мынау? Мен Менікінен қайталап жүрме. Балақай. Не? Менікінен қайталап жүрме. Қайталап жүрмеймін. Менікінен қайталайсың ау деймін осы мен білсем. Қайталамай, қырмай. Всё. Так, осылай қойып қояйын да. Оппана. Опа, опа. Оп. Всё. О, мынау енді нормально. Мынау енді сәл сән болды ғой мынау деген. Сән ғой әшейін дегенде. Так, мына үсті әшейіннен әшейін қатты ашылып кеткен сияқты. Бүйтіп сәл мынандаймен жауып тастайын, светломен. Опа, опа, осы бола берсін хотя бы. Сосын тағы есік железная дверь алып осындай қылып қояйын ау. Так. Видео тоқтата тұршы. Осылай, осылай, осылай қойып тастайын. Осылай, осылай. Йо, бауырым, сен видеома назар аударғаныңа да рахмет. Және де сендер жалғыз шыққан қалаған болсаңдар, онда тіркеліп, лайк басып, 30 мыңға жеткізіп тастайық. Ал кескенше сау болыңдар.